Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігі Дін істері комитеті дінтану сараптамасы басқармасының басшысы Балғабек Мырзаевтың қоғамдағы дін мәселесінен туындайтын жайттарға қатысты пікірі. Исламда уақытша неке бар ма? Бұл некеге ислам қалай қарайды? Исламда уақытша неке деген ұғым мүлдем жоқ. Өйткені біз білеміз, ислам діні 7-ші ғасырда араб түбегіне келген кезде олар осы қоғамды азғындықтан, азып тозудан жөндеу үшін жіберілген дін болып табылады. Діннің, оның ішінде исламның ең қасиетті ұғымы бұл отбасын қорғау. Біз білеміз, Құран-ы Кәрімде зина ұғымы көп кездеседі. Яғни бұны Құран-ы Кәрімде өте қатты айыптайды, терістейді, бұған мүлдем жол бермеңдер деп пенделеріне Алла Тағала бұйырады. Егер дейді, сіз ер кісі мен әйел баласы екеуі бас қосқан кезде, бұлардың басты ниеті бір жақсы отбасын құрып, бір жақсы мұсылман отбасын жасап, таза, адал өмір сүру. Өкінішке орай, бүгінгі күні қазіргі уақытта енді уақыт өте келе діннің бұзылуына байланысты, адамдарымыздың осы Құран-ы Кәрім аяттарын дұрыс түсінбеуге байланысты неке ұғымында өкінішке орай біз азандатып жібердік. Дін баласы еш уақытта да әсіресе қыз баланың құқығын тапталуына орын бермеген. Біз оны Мұхаммед пайғамбарымыздың өмірінен білеміз. Ол кісі өзінің қыздарын, әсіресе Фатима анамызды барлық уақытта төрге отырғызып, барлық уақытта оны қатты құрметтеп, сыйлап, яғни қонақ сияқты күткен дейді. Содан қалған дәстүр ғой қазақта. Қызыңды қонақтай қылып, төрде отырғызып күтеді қазақтар. Бұның негізі шариғаттан алынып отыр. Ал енді бүгін кейбір азаматтарымыз осы шариғаттың неке үкімін дұрыс түсінбей отыр. Біз некені үкімін алып қарайтын болсақ, ол жерде міндетті түрде біріншіден куәні талап етеді. Яғни, сіз біреумен некеге отыратын болсаңыз, міндетті түрде екі ер азамат, немесе оның орнына бір ер азаматтың орнына екі әйел азаматтың куә болуы талап етіледі. Екіншіден шариғатта мехир деген бір ұғым бар. Бұл мехир дегеніміз осы ер азаматтың өзінің үйленетін болашақ жұбайына алдын ала беретін белгілі бір көлемдегі алтын мен есептелетін бір несеп мөлшері. Осы арқылы ислам қыздың болашағын қорғап отыр. Яғни егер қандай да бір кенеттен төтенше оқиға болып қыз баласы өзінің жұбайынан ажырасып жатса, ол кісінің өзінің ешкімге тәуелсіз болып, өзінің күн көрісі болуы үшін осындай талап қойып отыр. Ал енді бүгін күні біздің кейбір діндарларымыз өздері белгілі бір топ болып жиналып алады. Бұл жерде неке қиған кезде қыздың да ата-анасы білмейді, ұлдың да ата-анасы білмейді, өздері некесін қиып, 3 күннен кейін талақ беріп ажырасып, 5 күннен кейін басқа біреу оған тағы да үйленіп, 10 күннен кейін оған тағы да біреу үйленіп, діннің осы асыл қасиетін өкінішке орай кірлетіп жатыр. Дінде неке қию үшін бірінші ата-ананың разылығын алу керек деп отыр. Сондықтан егер біз өзіміздің ата-анамыздан жасырынып үйленсек, онда қайда қалды? Ал біз білеміз, жұмақ ананың табанының астында деп отыр. Біз осындай пайғамбарымыздың қандай керемет өсиетіне қарамастан, өзіміздің ата-анамызды тыңдамастан неке қиып атсақ, онда бізге жұмақтың есігі жабылып қалған жоқ па? Егер біз өзіміздің ата-анамызды разы қылғымыз келсе, біз міндетті түрде ата-анамыздың разылығын алып, олардың келісімін алып барып неке қиюымыз керек. Осындай жағдайда ғана некенің құндылығы жоғары болады. Құран-ы Кәрімнің Бақара сүресінде, Ниса сүресінде, Мумин сүресінің 6-шы аятында осы неке туралы мәселеге көбірек мән береді.
Біз білеміз, Құран-ы Кәрімде некеге байланысты Алла Тағала айтады. Сіздер үйленіңіздер, отбасылы болыңыздар, бірақ ар намыстарыңызды сақтаңыздар және зина жасамаңыздар деп отыр. Сондықтан бүгінгі күні қоғамда кейде мутаникахта дұрыс деген сияқты ұғымдар айтылып қалады. Бұл дұрыс емес мутаниках. Өйткені біріншіден Мұхаммед пайғамбарымыздың өзі Меккенің фетхі болған кезде мутаникахқа айтқан үмметіне: «Алла Тағала сендерге ақыретке дейін мутаникахты харам қылды» деген. Екіншіден біз шариғатта некенің үкімдерін де жақсы білеміз. Құран-ы Кәрімде өзінің аяттарында мұсылмандарды өздерінің абыройын сатуға шақырады. Бұл қалай болады? Сіз белгілі бір Құран-ы Кәрімнің аяттарында көрсетілген шеңбердегі мөлшердегі бақырды беріп үйленген адамыңызды, отбасыңызды сақтаңыз деп отыр. Мутаниках дегеніміз не? Мутаниках дегеніміз белгілі бір келісім шеңберінде, болмаса белгілі бір қаржыға келісіп отырып уақытша некелесу. Бұны ислам ғалымдары мутаникахтың зинақорлықтан ешқандай айырмашылығы жоқ деп үкім берген. Өйткені бұл жерде біз көріп отырғанымыздай нәсілді қорғау, ұрпақты қорғау бұл да жоқ мутаникахта, зинақорлықта. Сондықтан біз ислам дінінде өзіміздің балаларымыздың тегінің анық білінуі үшін шариғаттың үкімін қатаң қадағалауымыз керек. Исламда, оның ішінде сунизмде, біздің сунниттік мазхабта мутаникахқа мүлдем рұқсат жоқ. Осы жақын арада ақпарат құралдарында бір теріс, бір ұнамсыз оқиға көрініс тапты. Ол жерде осы біздің еліміздің бір азаматшасы өзінің бір жылдың ішінде 13 мәрте некеге тұрғанын және өзінің босанған баласының әкесінің кім екенін білмейтінін айтты. Бұл әрине, біріншіден біздің салт-дәстүрімізді масқаралайтын ұят нәрсе, екіншіден бұл осы азаматшаның исламды, шариғатты дұрыс білмейтінін көрсетіп отыр. Егер ол шынында да шариғатты дұрыс білген кезде, ол күйеуге тигеннен кейін, енді әрине өмірде әртүрлі жағдай болып жатады, ажырасып кету оған ешкім тиім салмайды, сен өлсең де тірілсең де бір адамда тұрасың деген. Әртүрлі себеппен жараспағаннан кейін ажырасқан күннің өзінде ол өзінің мерзімі болған Құран-ы Кәрімде бекітіліп берілген 3 ай 10 күн мерзімін күту керек еді. Егер сіз енді есептеп көрсеңіз математикалық тұрғыдан 3 ай 10 күн күтсеңіз, күйеуге тидіңіз, тағы да 3 ай 10 күн күтсеңіз, одан кейін ажырасып тағы да 3 ай 10 күн күтсеңіз, сіз бір жылдың ішінде ары кетсе 3 мәрте отбасын құрала алады екенсіз. Енді әрине бұның өзінде ешкім құптамайды. Дегенмен де өмір болды, осындай жағдай болды деген күннің өзінде де қарапайым бір мұсылман адам бір жылда 3 мәрте тұрмысқа шыға алады екен. Ал енді біздің жаңағы азаматшамыз өзінің бір жылда 13 мәрте күйеуге тигенін айтып отырғаннан қараған кезімізде біз оның шынында да дінді дұрыс түсінгенін көреміз. Бұның мутаникахтан ешқандай айырмашылығы жоқ. Сондықтан біздің бүгінгі осы радикалдық екстремист бағыттағы кейбір азаматшаларымыз егер өздерін мұсылманбыз сынап осындай әрекетке барған болса, бұлардың амалдарында ешқандай исламның да ізі жоқ, мұсылманның да ізі жоқ. Мутаниках, зинақорлық, шариғаттың харам қылған үкімдері осыны олар өздеріне басшылыққа алып отыратын болса, онда бұл азаматшалардың исламды қаншалықты меңгергені күмәнді. Яғни өзін мұсылманмын деп айтасыз, мен Құран-ы Кәрімді басшылыққа аламын деп айтасыз, бірақ Құран-ы Кәрімнің сізге бұйрық қылған неке үкімдерін орындамайсыз.